Мәдениет және өнер қызметкерлері күніне орай Ильяс Омаров атындағы Қазақ драма театрында ашық есік күні өтті. Іс-шараға студенттер мен кез келген ниет білдірушілер қатысты. Олар өнер ордасына айналған театр жұмысының қыр-сырымен танысуға мүмкіндік алды. Мәдениет және өнер қызметкерлері күні сахна саңлақтары үшін ерекше мереке. Ол жыл сайын өнерде жоғары деңгейде атап өтіледі. Ал театр ұжымы осы күнді есен кетпес мейрамға айналдыру мақсатында ашық есік күнін өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл жолға шара шамамен 30-ға жоқ студенттердің басын біріктірді. Театрдың ғимараты өзі бір қаламыздың бір әсем ғимараттардың бірі. Сондықтан да ол ішкі ішін мынау сахнаның сыртын көп біле бермейді көрермендер. Сол театрдың ішкі жаңағы асханасын былай айтқанда көрсетуді мақсат тұтып отырмыз. Бұл не үшін жасап атқан себебі де бар. Бұнда біздің көптеген актерлардан басқа да театр қызметкерлері, жаңағыдай техникалық қызметкерлерден де тұрады. Солардың жұмыстары қалай жүреді екен деп, мынау студенттер кеңінен танысып, кейіннен өзінің жұмыс орнын осы мүмкін біздің театрдың ішінен табылып қалар деген үмітпенен көрсетіп жатырмыз. Сахна, перде, қойылым, антракт және актерлер театрға келген көрермен тек осындай көріністі көреді. Ал ашық есік күніне келген студенттер сахнаның арғы жағындағы тыныс тіршілігімен танысуға мүмкіндік алды. Олар алдымен өнер ордасындағы мұражайдың жұмысына шолу жасады. Мұражай 2020 жылы театрдың 20 жылдығына ашылған болатын. Қазір мұнда кітаптар мен ескі естеліктер сақталған. Мына жерде Ильяс Омаровтың Қалибек Қуанышбаевқа жазған 60 жылдығына жазған хатының көшірмесі. Жиналған қауым бұдан кейін тігін цехі мен декорациялар жасалатын шеберхананың жұмысымен де танысты. Бұдан бөлек театрдың бас суретшісімен тілдесуге мүмкіндік алды. Олар актерлердің образдары сақталған киім цехіне де шолу жасады. Мұнда қазірдің өзінде 9 миллионға жуық киім кешектер сақталған. Мұнда жерде енді бүкіл театрдың осы ашылғалы бері 2000 жылы ашылсақ сол жақтағы костюмдардың бәрі осы жерде. Ернұр Дүйсенов дене шынықтыру мамандығында оқиды. Театрдағы жаңа қойылымдарды жібермейтінін айтады. Десе де бұл жолғы шарадан алған әсері ерекше. Дәл осы сәтте барлық локациялармен таныстық, яғни астыдағы грим және би алаңдары, киім, яғни гардероб барлық жерлермен таныстық. Соның ішінде барлық еңбектерін көрдік адамдардың. Біз енді осы әрдайым келеміз театрға, сол келген сайын тек қана актерлардың ғана еңбегін тамашалайтындығымыз. Ашық осы есік алаңында біз барлық осы актерлардың сыртында қаншама адам еңбегі жатқанын байқадық. Мұнымен қоса қатысушыларға арнап әліде сиясы кеппеген туған күнінмен анашым атты қойылым сахналанды. Көрермендер актерлердің кәсіби шеберліктері мен жоғары деңгейдегі ойындарына баға берді. Жанна Режанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.